Сіз білесіз бе, Германия қолданбасы арқылы тікелей өз үйіңізге картаға тапсырып жасауға болады. Оны қалай жасау керектігін мен сізге қазір көрсетемін. Бірінші кезекте Германия қолданбасын ашамыз. Германия қолданбасына кіргенде карта Германиясын алу батырмасын басамыз. Басқаннан кейін келесі суретте мында үш түрлі карта болады. Ыңғайлысын таңдап отырып регистрацияны бастаймыз. Регистрацияны баса отырып келесін басамыз. Содан кейін барлығымен келісуді таңдап отырып келесі басамыз. Осыдан кейін 6 сандық пин-код транзакцияны енгіземіз. Өзіңіз ойлап шығарасыз. Содан кейін қажетті құжатты таңдай отырып ID немесе паспортты, ары қарай сол фотоларды енгіземіз. Бірінші беткі жағын ID картын енгіземіз. Содан кейін картаңыздың артқы жағын фотоға түсіреміз. Келесіне баса отырып, картаның 4 сандық паролін ойлап шығарамыз. Оны қайтадан тереміз. Содан кейін шақыру кодын енгіземіз, егер де сізге Германия қолданбасы жұмышкерлері көмектессе. Келесін басамызда қалай картаны алу керектігін таңдайсыз. Фотоны енгізу арқылы адресті немесе жазбаша түрде енгізуге болады адресті. Нақты адресті енгіземіз, келесі басамыз. Яны басамыз, картаңызда аян, окей басамыз, содан кейін келесісін басамыз. Басқаннан кейін тапсырыңыз дайын. Германия картасына тапсырыс бергеннен кейін 3-5 жұмыс күндерінің ішінде картаңызды күтуіңізге болады. Демалыс күндері мен қызыл күндерін санамайсыздар. Егерде сіз басқа адреске көшкен болсаңыз, немесе адресіңізді өзгертсеңіз, онда Германия картасына тапсырыс берер алдында жаңа адресіңізді енгізген жөн. Егерде 7 күннің ішінде картаңыз келмесе, бізге хабарласуларыңызға болады. Егерде сұрақтарыңыз болса, осы нөмірге соғуларыңызға болады.